Қызылорда облысы Қармақшы ауданы орталығынан 250 шақырым жерде көне шаһардың орны бар. Бұл біздің заманымызға дейінгі бірінші мыңжылдықтың орта кезеңінде сақ тайпаларының мекені болған Шірікарабат қаласы. Жаңадария арнасынан сол жағалауындағы тарихи ескерткіштерді 1946 жылдан бастап Хорезм археологиялық этнографиялық экспедициясы зерттеген. Алайда 90-шы жылдары тұрып қалған бұл жұмыс 2004 жылы мәдени мұра бағдарламасы аясында қайта жанданды. Содан бері сақтар мәдениетінен сыр шертер құнды жәдігер көптеп табылуда. Құм суырған Жапан даладағы археологтардың еңбегі өлшеусіз. Олар сан ғасырлар бұрынғы жер бетіндегі тіршіліктің тінін ақтарып, қазақ жері тарихын тың деректермен толықтыра түсуді көздейді. Биыл 8-ші маусым қатарынан Шірікарабат қалашығының орнын қазып жатқан ғалымдар олжасыз емес. Көне шаһарды мекендеушілердің тұрмысы мен ғұрпын танытатын жәдігерлер жеткілікті. Қаланың қамалы бекіністік үйлері биіктігі 6-8 метрлік обалары мен қабірлері табылған. Мұндай үлкен обаларда көне замандағы әскер басылар, абыздар, ақсүйектер жерленген деп болжанады. Семсерімен жатқан кісі, өте жаңағы бай киімі бар, паршаға оралып жаңағы жерленген. Жоғарғы жағында, бас жағында бір ыдыс табылды. Ыдыста көне жазуменен жазылғанда бұл тер құдайының шапағатыменен шапағатына ие болған адам деген жазу бар екен. Көне парс тіліндегі жазуына неғып бойынша. Ал тер құдай деген сөз ол әскер құдай. Ол ненің қару жарақ құдайы. Жаңадарияның жағалауын қоныстанған сақ тайпалары негізінен егіншілікпен күнелткен, бірақ біздің заманымызға дейінгі 2-ші ғасырда Жаңадария арнасы тартылып, қалада тіршілік тоқтайды. Тек 9-13 ғасырлар аралығында өзен суы қайта толысып, қала тағы жандана түседі. Орта ғасырлық үй-жайлардан табылған тұрмыстық заттар мен қолөнер бұйымдары осының дәлелі. Қазба жұмыстары барысында мына орта ғасырлық дедік мына тидәділдің үй-жайдың үстіне қабырғасының етегіне бір үлкен бөлме табылды. Өздеріңіз көріп тұрғандай бөлменің ішінде кәдімгі табынған деуге болады. Мүсін әйел мүсіннің фрагменттер қалдықтары табылды. Алебастырлардың кәдімгі дененің өздерін жабыстырып жасалған. Әлкей Марғұлан атындағы археологиялық институты мен Қорқыт ата атындағы Қызылорда мемлекеттік университеті ғалымдары бірлескен экспедиция сақ дәуіріне жататын бұланды ескерткіштерін де зерттеуде. Жуырда қайта жаңғыртудан өткен мына 8 бөлмеден тұратын шеңберлі нысанды жер бетіндегі ең көне күмбезді құрылысқа жатқызуға болады дейді археологтар. Академик Толстовтың өзі мақаласында жазады. Ең алғашқы біз күмбезді архитектураны Рим империясының, Рим архитектурасына жатқызсақ, ол біздің дәуіріміздің бірінші ғасыры. Ал дала сақтары, яғни аралмаңы мекен деген сақ тайпалары оған дейін 400 жыл бұрын осындай керемет күмбезді архитектураның үлгілерін көрсеткен деп айтады. Шірікарабат қазақ жеріндегі құнды жәдігерлерге бай ескерткіш, сондықтан археологиялық қазба жұмыстарына бөлінетін қаржы көлемін ұлғайтып, кешенді зерттеу жұмыстарын кеңейте түсу маңыз дейді ғалымдар. Нұрлан Жақыпбеков, Әлхайдар Тұрлыханов, Қызылорда облысынан.